сыр өңірінде де жағдай оңып тұрған жоқ. Жол көлік оқиғаларын айтып отырмыз. Бұл бағытта бірдемде бұндай оқиғалар 54%-ке көбейген екен. Жыл басынан бері жиын саны 402 жағдай тіркеліп, 83 адам көз жұмған, тағы 464-і жарақат алды. Қазір облыс автожолдарындағы қауіпсіздік шаралары барынша күшейтілген. Қызылорда облысындағы үш жол полиция бекетінің қызметі тоқтады. Бұл арнайы оңтайландыру шарасы аясында жүзеге асып отыр. Соның бірі Сырдария бекеті де босап қалды. Бірақ бұл ғимараттар қазавтожол мекемесінің теңгеріміне берілген. Қайта жабдықтау және жылыту пункттері ретінде пайдалану үшін. Бұл постылардың орнындағы қызметкерлердің барлығы топқа бөлініп, осы жол бойында қызмет атқарады жылжымалы түрде. Республикалық маңызы бар тас жолда тұрмыз, осы жердегі жол көлік оқиғаларының алдын алу жұмыстарын жүргізіп жатыр. Елді мекендердегі үй жануарларының жолын бойына шығып кету деректерін алдын алу жұмыстарын жүргізеді бұл кісілер. Жол қауіпсіздігі шарасы басталған алғашқы екі күнде 500-ден астам құқық бұзу дерегі анықталды. Бұл рейдтің бір ерекшелігі жол көлік оқиғаларының алдын алуға еріктілер де атсалысты. Телефонға телмірудің соңы қайғылы оқиғамен аяқталуы мүмкін, ал жол үстіндегі мынадай суреттер жаяу жүргіншінің назарын аудармай қоймайды. Көлік жүргізушілері жол қауіпсіздігі ережелерін ескермей жататыны рас. Біздің мақсатымыз жол көлік оқиғаларын болдырмауға тамшыдай болса үлес қосу. Жадынамаларды балалар таратады, жүргізушілермен әңгімелеседі. Көлік тізгіндегендердің жол полициясынан гөрі балаларды ден қойып тыңдайтынын байқадық. Қалада жол үсті өткелдері салынды, ақылды жол белгілері де бар. Одан бөлек 25 дана арқан бейне бақылау камерасы орнатылды. Алдағы уақытта оның санын 45-ке жеткізу көзделіп отыр. Нұрлан Жақыпбеков, Әлхайдар Тұрлыханов, хабар 24, Қызылорда облысы.